Сәлеметсіздерме, құрметті студенттер! Бүгінгі көліктегі лицензиялау және сертификаттау пәні бойынша практикалық жұмысымыздың тақырыбы өнімді және қызметтерді сертификаттау бойынша жұмыстардың құнын айқындау. Практикалық жұмысты әзірлеген көлік техникасы және логистикалық жүйелер кафедрасының ассистенті Кукешева Алия Бакибаевна. Жұмыстың мақсаты – дәрісте алынған теориялық білімдерді тереңдету және өнімдер мен қызметтерді сертификаттау үшін жұмыстардың құнын анықтау бойынша студенттерде практикалық дағдыларды қалыптастыру. Практикалық жұмыстың орындалу реті. Бірінші, сіздерге жұмыстың қысқаша теориялық мәліметтерімен танысу керек. Екінші, жұмыстың бақылау сұрақтарына жауап беру керек. Үшінші, сертификаттауға жұмсалатын жалпы шығындарды анықтау әдістемесімен танысу керек. Төртінші, сертификаттауға жұмсалатын жалпы шығындарды анықтау керек. Және де бесінші, жұмысты ауша қорғауға дайындалу керек. Практикалық жұмыстың орындалу ретіне сәйкес сіздерге оның қысқаша теориялық мәліметтермен танысу қажет. Осыған байланысты экранға назар аударсаңыздар. Экранда практикалық жұмыстың тақырыбына сәйкес келетін негізгі ақпарат берілген. Ең алдымен сертификаттау жөніндегі органға түсініктеме беріп өтейік. Сертификаттау жөніндегі орган өнімді дайындаушылар мен тұтынушылардан тәуелсіз үшінші тарап болып табылады. Оның міндеттері өтініш берушілерге қатысты кемсітушілік әрекеттерін болдырмауға, сертификаттау жөніндегі жүргізілетін жұмыстардың объективтілігіне әсер ететін әкімшілік, коммерциялық, қаржылық немесе өзге де қысым көрсету мүмкіндігін болдырмауға бағытталған. Сонымен сертификаттау жөніндегі орган өнімдер мен қызметтердің сертификаттау процедурасын жүзеге асырады және де жүргізілетін жұмыстардың объективтілігін қамтамасыз етеді. Сонымен сертификаттау органдарында өнімдер мен қызметтердің орнатылған талаптарға сәйкестігін растау жөніндегі жұмыстар өтініш берушімен шарт бойынша ақылы түрде жүргізіледі. Ал өнімдер мен қызметтерді сертификаттау жөніндегі жұмыстарға ақыны төлеу үшін келесі аталып өтетін қағидаттарға негізделу керек. Бірінші, сертификаттау бойынша барлық жүзеге асырылатын жұмыстар, осы жұмыстар кешенін жүргізуге өтінім берген кәсіп орындардың, ұйымдардың, кәсіпкерлердің өз қаражаты есебінен жүргізіледі. Және жұмыстың нәтижелері бойынша қабылданған шешімдерге қарамастан төленеді. Екінші, сертификаттау және инспекциялы бақылау бойынша жұмыстарды орындау үшін тартылатын сарапшылардың күндізгі ставкасын орган қызметкерлері сертификаттау және инспекциялы бақылау жөніндегі жұмыстардың құнын есептеу үшін қабылданған сертификатталатын объектілердің нормативтік құжаттарының талаптарына және еңбекақы төлеудің орнатылған шарттарына сәйкес дербес айқындайды. Сонымен өнімдер мен қызметтердің орнатылған талаптарға сәйкестігін растау үшін арнайы жүргізілетін сертификаттау жұмыстарының ақысын сертификаттау жұмыстарын жүргізуге өтініш берген өтініш берушінің тарапынан төленетін болады. Сонымен қатар сертификаттау жұмыстарын және де инспекциялы бақылау жұмыстарын жүргізуге, орындауға арнайы тартылған сарапшылардың күндізгі ставкасы, сертификатталатын объектілердің нормативтік құжаттарын талаптарына және де еңбекақы төлеудің орнатылған шарттарына сәйкес сертификаттау бойынша органның тарапымен анықталынатын болады. Өнімді сертификаттау жөніндегі жұмыстардың жалпы құны сертификаттау схемасынан және сертификаттау бойынша органның атқаратын жұмыстар кешенінен тәуелді болады. Бұл жұмыстар кешеніне келесілер жатады.
Бірінші, өнімді сертификаттауға өтінімді қарастыру. Өнімді сертификаттау бойынша жұмыстарды жүргізу туралы шешім қабылдау. Сертификаттау схемасын таңдау және өнімді сертификаттау бойынша жұмыстарды жүргізуге шарт жасасу. Екінші, өнімді сәйкестендіру және өнім үлгілерін сынауға іріктеу. Үшінші, сынақ хаттамаларын талдау. Төртінші, өндірістің күйін талдау. Бесінші, өнімнің сәйкестігін бағалау және сәйкестік сертификатын беру мүмкіндігі туралы шешім қабылдау. Алтыншы, сәйкестік сертификатын рәсімдеу және оны сертификатталатын өнім тізілімінде тіркеу. Және де жетінші, сертификатталатын өнімге инспекциялық бақылау жүргізу. Ал қызметтерді сертификаттау жөніндегі жұмыстардың құны сертификаттау схемасынан және сертификаттау бойынша органының атқаратын жұмыстар кешенінен тәуелді болады. Бұл жұмыстар кешеніне келесілер жатады. Бірінші, қызметтерді сертификаттауға өтінімді қарастыру. Қызметтерді сертификаттау бойынша жұмыстарды жүргізу туралы шешім қабылдау. Сертификаттау схемасын таңдау және қызметтерді сертификаттау бойынша жұмыстарды жүргізуге шарт жасасу. Екінші, қызметтерді тексеру үшін үлгілерді іріктеп алу және сәйкестендіру. Үшінші, қызмет нәтижелерін тексерудің хаттамаларын талдау. Төртінші, жұмыстар мен қызметтерді орындау шеберлігін бағалау. Жұмысты орындаудың және қызмет көрсетудің процесін бағалау. Өндірістің күйін талдау. Ұйымды бағалау. Сапа жүйесін бағалау. Бесінші, жұмыс және қызмет нәтижелерін орнатылған талаптарға тексеру. Алтыншы, қызметтердің орнатылған талаптарға сәйкестігін бағалау және сәйкестік сертификатын беру мүмкіндігі туралы шешім қабылдау. Жетінші, сәйкестік сертификатын рәсімдеу және оны сертификатталатын қызметтер тізімінде тіркеу. Сонымен сіздер осы практикалық жұмыстың қысқаша теориялық мәліметтерімен таныс болдыңыздар. Соның нәтижесінде сіздер өнімдер мен қызметтердің орнатылған талаптарға сәйкестігін растау мақсатында Сонымен сіздер осы практикалық жұмыстың қысқаша теориялық мәліметтермен таныс болдыңыздар. Соның нәтижесінде сіздер өнімдер мен қызметтердің орнатылған талаптарға сәйкестігін растау үшін жүргізілетін сертификаттау жұмыстарының ақысы қандай қағидаттардан және де сертификаттау бойынша органдарының атқарылатын қандай жұмыстар кешенінен тәуелді болатындығын анықтаған болатынсыздар. Сонымен қатар, өнімді немесе қызметті сертификаттау бойынша жұмыстарды жүзеге асыру кезінде қандай шығындар орын алатындығы бойынша қосымша ақпарат алдыңыздар. Практикалық жұмыстың қысқаша теориялық мәліметтермен таныс болғаннан кейін сіздерге жұмыстың орындалу ретіне сәйкес енді экранда көрсетілген келесі бақылау сұрақтарына жауап беру қажет. Бірінші, сертификаттау органының негізгі міндеті қандай? Екінші, сертификаттау бойынша жүргізілген жұмыстың ақысын кім төлейді? Үшінші, сертификаттау бойынша сарапшылардың атқаратын негізгі жұмыс тізімін атаңыз. Төртінші, өнім мен қызметтерді сертификаттау рәсімінің құны қандай жалпы жұмыс түрлерінен тәуелді болады? Және де бесінші, өнім мен қызметті сертификаттау бойынша жұмыстарды жүргізу кезінде қандай шығындар туындайды? Берілген бақылау сұрақтарына жауап беру үшін сіздер осы практикалық жұмыстың қысқаша теориялық мәліметтерін, сондай-ақ лекциялық материалдарды және де қосымша әдеби көздер мен интернет желісінің электрондық ресурстарын қолдана аласыздар. Практикалық жұмыстың бақылау сұрақтарына жауап бергеннен кейін осы жұмыстың орындалу ретіне сәйкес енді сертификаттауға жұмсалатын жалпы шығындардың анықтау әдістемесімен танысу қажет. Осыған байланысты экранға назар аударсаңыздар.
сертификаттауға жұмсалатын жалпы шығындардың анықтау әдістемесі бойынша жалпы жағдайда өтінім берушінің сертификаттауға жұмсайтын жиынтық шығындары анықталынады. Ол үшін экранда көрсетілген формула қолданылады. Бұл формулада S1 сертификаттау бойынша органның өнімге өткізетін жұмыстардың құнын білдіреді. S2 сертификаттық сынақтар үшін іріктелген үлгілердің құнын білдіреді. S3 өндірістік кейін талдау құнын білдіреді. S4 сертификатталған өнімнің сәйкестігін инспекциялық бақылау шеңберінде жүргізілетін тексеру құнын білдіреді. Және де S5 орауға, сақтауға, кәдеге жаратуға, тие түсіру жұмыстарына және үлгілерді сынау орнына тасымалдауға жұмсалатын шығындарды білдіреді. Сонымен практикалық жұмыстың орындалу әдістемесіне сәйкес жалпы жағдайдағы өтінім берушінің сертификаттауға жұмсайтын жиынтық шығындарын анықтау үшін алдында аталып өткен S көрсеткіштерінің мәндерін анықтау қажет. Ол үшін ең алдымен бастапқы деректері бар кестемен танысу қажет. Бастапқы деректері бар кесте келесі слайдта көрсетілетін болады. Сонымен сіздер өз экрандарыңызда бастапқы деректері бар кестені көріп отырсыздар. Бұл кесте бойынша 5 негізгі жұмыс топтары берілген. Бұл 5 жұмыс топтары өнімдер мен қызметтердің орнатылған талаптарға сәйкестігін растау кезінде жүзеге асырылады. Және де бұл 5 жұмыс топтары арқылы сертификаттау жұмыстарының ақысы құны анықталынатын болады. Әр жұмыс топтарына сәйкес өзіндік жұмыс түрлері бар. Мысалға, бірінші жұмыс топтарына келесі жұмыстар жатады. Олар өтінімді қабылдау, кіріс бақылау және тіркеу, өтінімді және оған қоса берілген құжаттарды қарау, өтінім бойынша шешімді дайындау және рәсімдеу, және де сертификаттау бойынша жұмыс бағдарламасын дайындау және рәсімдеу. Осы әр жұмыс топтарына және де жұмыс түрлеріне сәйкес олардың кестен үшінші бағанында еңбек сыйымдылықтарының мәндері берілген. Және де кестен төртінші бағанында бір адамның күндік бағасының мөлшері берілген. Бұл аталып өткен үшінші және де төртінші бағандағы мәндер жалпы сертификаттау жұмыстарының құнын анықтауға қажет болады. Екінші жұмыс тобына келесі жұмыс түрі жатады, ол өтінім үлгілерін іріктеу және сәйкестендіру. Алдыңғы жұмыс тобы сияқты, бұл жұмыс түрінің еңбек сыйымдылық мәндері және де бір адамның күндік бағасының мәндері берілген. Үшінші жұмыс тобы бойынша оның келесідей жұмыстары, жұмыс түрлері бар. Олар бірінші өтінімді сынау хаттамаларын талдау, екінші өндіріс жағдайын талдау, үшінші өнімнің сәйкестігін бағалау, сәйкестік сертификатын беру, немесе сәйкестік сертификатын беруден бас тарту туралы шешімді дайындау және рәсімдеу. Бесінші сәйкестік сертификатын рәсімдеу, мәліметтерді сәйкестік сертификаттарының бірыңғай тізіліміне енгізу. Және де алтыншы инспекциялық бақылау туралы сәйкестік сертификатын дайындау, рәсімдеу және сертификат ұстаушысымен жасасу. Аталып өткен жұмыстың тобына және де оның жұмыс түрлеріне сәйкес кестен үшінші бағанда оның тиісті еңбек сыйымдылықтың мәндері және де кестен төртінші бағанда бір адамның күндік бағасының мәндері берілген. Төртінші жұмыс тобы бойынша келесі жұмыс түрлері берілген. Олар инспекциялық бақылау жүргізу, соның ішінде комиссияны тағайындау туралы үкімді дайындау және рәсімдеу. Содан кейін сертификаттау басқармасы бойынша жұмыс бағдарламасын дайындау және рәсімдеу. Үшінші өнім үлгілерін іріктеу және сәйкестендіру. Төртінші өнімді сынау хаттамаларын талдау. Бесінші өндіріс жағдайын талдау. Және де алтыншы өнімнің сәйкестігін бағалау, сәйкестік сертификатының қолданылуын растау немесе сәйкестік сертификатының қолданылуын тоқтата тұру туралы шешімді дайындау және рәсімдеу. Әр аталып өткен жұмыстың тобы мен жұмыстың түрлеріне сәйкес кестен үшінші бағанда оның тиісті еңбек сыйымдылықтарының мәндері берілген. Және де кестен төртінші бағанында бір адамның күндік бағасының мәні берілген.
Енді жұмыстың 5-ші тобы бойынша келесі жұмыс түрлері орындалады. Олар орауға, сақтауға және кәдеге жаратуға, тиеу түсіру жұмыстарына және үлгілерді сынау орнын тасымалдауға жұмсалатын шығындар. Бұл шығындардың тиісті еңбек сыйымдылық және де бір адамның құндық бағасының мәндері берілген. Еңбек сыйымдылықтың мәндері кестенің 3-ші бағанында берілген, ал бір адамның құндық бағасының мәндері кестенің 4-ші бағанында берілген. Осы бастапқы деректері бар кестеде аталып өткен барлық көрсеткіштер мен мәндер сертификаттау жұмыстарының ақысын, құнын анықтауға мүмкіндік береді. Практикалық жұмыстың бастапқы деректері бар кестесімен таныс болғаннан кейін сіздерге осы жұмыстың орындалу әдістемесіне сәйкес сертификаттау бойынша органның жүргізетін жұмыстарының құнын, яғни S1 көрсеткішін анықтау қажет. Ол үшін сіздер экранда көрсетілген формуланы қолданатын боласыздар. Бұл формулада T1 дегеніміз бір жұмыс тобы үшін еңбек сыйымдылықтың жалпы мәнін білдіреді. S1 бұл бірінші жұмыс тобы үшін бір адам күнінің құндық бағасын білдіреді. K1 бұл жалақыға қосылатын төлем коэффициентінің мәнін білдіреді. Шарт бойынша K1-дің мәні 0,302-ге тең. K2 бұл жанама шығыстардың коэффициентін білдіреді. Және де шарт бойынша K2-нің мәні 0,35-ге тең. K3 бұл пайда өлшемінің коэффициентін білдіреді. Және де шарт бойынша пайда өлшемінің коэффициенті 0,2-ге тең. Сонымен сертификаттау бойынша органның жүргізетін жұмыстарының құнын анықтау үшін ең алдымен бірінші жұмыс тобына сәйкес жалпы еңбек сыйымдылығының мәнін анықтау қажет, және де бір адам күнінің құндық бағасын анықтау керек. Осыған байланысты бастапқы деректері бар кестені қолдану қажет. Бастапқы деректері бар кестеде бірінші жұмыс тобын және де осы жұмыс тобына сәйкес жұмыс түрлерін таңдау қажет. Бірінші тобына сәйкес келетін жұмыс түрлеріне осы кестенің 3-ші бағанында тиісті еңбек сыйымдылықтарының мәндері берілген. Ең алдымен осы жұмыс түрлеріне олардың тиісті еңбек сыйымдылықтарының мәндерін таңдау қажет, себебі барлық мәндер интервал аралық түрінде берілген. Барлық бірінші топтың қызмет түрлеріне қажетті еңбек сыйымдылықтарының мәндері таңдалғаннан кейін, енді осы таңдалған мәндерді бір-біріне қосып шығу қажет. Нәтижесінде бір жұмыс тобы үшін еңбек сыйымдылығының жалпы мәні анықталатын болады. Ал бірінші жұмыс тобы үшін бір адам күнінің құндық бағасын анықтау үшін ол кестеде 4-ші бағаның мәнін қолдану қажет. Яғни бірінші топқа және де оның жұмыс түріне сәйкес 4-ші бағанда берілген кестенің мәнін алу қажет. Барлық қажетті мәндерді осы формулаға қоя отырып, нәтижесінде сертификаттау бойынша органның жүргізетін жұмыстарының құнын, яғни S1 көрсеткішін анықтауға болады. Практикалық жұмыстың орындалу әдістемесіне сәйкес, сертификаттау бойынша органның жүргізетін жұмыстарының құны анықталғаннан кейін, енді сертификаттық сынақтар үшін іріктелген үлгілердің құнын, яғни S2 көрсеткішін анықтау қажет. Ол үшін практикалық жұмыстың орындалу әдістемесінің 3-ші пунктіне сәйкес келетін формуланы қолдану қажет. Бұл формулада T2 дегеніміз 2-ші жұмыс тобы үшін жалпы еңбек сыйымдылығының мәні. ST2 дегеніміз бұл 2-ші топ үшін бір адам күнінің құндық бағасы. Бұл көрсеткіштердің мәндері алдындағы параметрді анықтағандай бастапқы деректер бар кестені қолдану қажет. Бұл кестеде 2-ші жұмыс тобын және оған тиісті жұмыс түрін таңдау қажет. Бұл 2-ші топтың жұмыс түріне оған тиісті еңбек сыйымдылығының мәндері кестенің 3-ші бағанында көрсетілген, және де бір адам күнінің құндық бағасының мәні кестенің 4-ші бағанында көрсетілген. 2-ші топтың
жұмыс түріне сәйкес осы еңбек сыйымдылықты және де бір адам күнінің құндық бағасын мәнін таңдап алып осы мәндерді практикалық жұмыстың орындалу әдістемесінің үшінші пунктінің формуласына қоя отырып нәтижесінде сертификаттық сынақтар үшін іріктелген үлгілердің құнын, яғни S2 көрсеткішін есептеп алуға болады. Мұндағы көрсетілген коэффициенттердің мәндері өзгеріссіз қалады. Шарт бойынша бірінші коэффициенттің мәні 0,302-ге тең, екінші коэффициенттің мәні 0,35-ге тең және де үшінші коэффициенттің мәні 0,2-ге тең. Сертификаттық сынақтар үшін іріктелген үлгілердің құны, яғни S2 көрсеткіші анықталынғаннан кейін, практикалық жұмыстың орындалу әдістемесіне сәйкес енді өндірістің кейін талдау құнын, яғни S3 көрсеткішін анықтау қажет. S3 көрсеткішін анықтау үшін практикалық жұмыстың орындалу әдістемесінің 4-ші пунктінде берілген формуланы қолдану қажет. Бұл формулада T3 дегеніміз 3-ші жұмыс тобы үшін жалпы еңбек сыйымдылығының мәні. S3 дегеніміз 3-ші жұмыс тобы үшін бір адам күнінің құндық бағасы. Бұл аталып өткен параметрлер бастапқы деректері бар кестеден таңдап алынады. Ол үшін бұл кестеде 3-ші жұмыс тобын және де оған тиісті жұмыс түрлерін таңдау қажет. Бұл жұмыс түрлеріне содан кейін практикалық жұмыстың шартына сәйкес кестенің 3-ші бағандағы берілген еңбек сыйымдылықтың мәндерін таңдау қажет. Яғни 3-ші топтағы әр жұмыс түріне сәйкес оның тиісті еңбек сыйымдылықтарының мәндерін таңдау қажет, және де таңдалған мәндерді өзара бір-біріне қосып, нәтижесінде 3-ші жұмыс тобы үшін жалпы еңбек сыйымдылықтың мәнін анықтау қажет. Содан кейін аталып өткен 3-ші топтың жұмыс түрлеріне тиісті бір адам күнінің құндық бағасын таңдау қажет, ол үшін 4-ші бағандағы берілген мәнді қолдану қажет. Барлық алынған мәндерді осы практикалық жұмыстың орындалу әдістемесінің 4-ші формуласына қоя отырып, нәтижесінде өндірістің кейін талдау құнын есептеп алуға болады. Әдеттегідей коэффициенттің мәндері өзгеріссіз қалады. Шарт бойынша алдында айтылып өткендей коэффициенттердің мәндері 0,302, 0,35 және де 0,2 мәндерге тең. Практикалық жұмыстың орындалу әдістемесіне сәйкес өндірістің кейін талдау құны, яғни S3 көрсеткіші анықталынғаннан кейін, енді сертификатталған өнімнің сәйкестігін инспекциялық бақылау шеңберінде жүргізілетін тексеру құнын, яғни S4 көрсеткішін анықтау қажет. Ол үшін практикалық жұмыстың орындалу әдістемесінің 5-ші пунктінің формуласын қолдану қажет. Бұл формулада Т4 дегеніміз 4-ші жұмыс тобына сәйкес жалпы еңбек сыйымдылығының мәндері. Ал S4 бұл 4-ші жұмыс тобы үшін бір адам күнінің құндық бағасы. Бұл аталып өткен екі параметрдің мәндері әдеттегідей бастапқы деректері бар кестеден таңдап алынады. Ол үшін бұл кестеде 4-ші жұмыс тобын және де оған тиісті жұмыс түрлерін таңдау қажет. Және де бұл 4-ші жұмыс тобында берілген жұмыс түрлеріне тиісті еңбек сыйымдылықтарының мәндерін таңдау керек. Таңдалған еңбек сыйымдылықтарының мәндерін өзара бір-біріне қосып, нәтижесінде 4-ші жұмыс тобы үшін жалпы еңбек сыйымдылығының мәнін анықтауға болады. Содан кейін 4-ші жұмыс тобына сәйкес бір адам күнінің құндық бағасын кестенің 4-ші бағанынан таңдап алу қажет. Барлық алынған мәндерді практикалық жұмыстың 5-ші пунктінің формуласына қоя отырып, нәтижесінде сертификатталған өнімнің сәйкестігін инспекциялық бақылау шеңберінде жүргізілетін тексеру құнын, яғни S4 көрсеткішін есептеп алуға болады. Сертификатталған өнімнің сәйкестігін инспекциялық бақылау шеңберінде жүргізілетін тексеру құнын, яғни S4 көрсеткіші анықталынғаннан кейін, енді практикалық жұмыстың орындалу әдістемесіне сәйкес орауға, сақтауға, кәдеге жаратуға, тиеу түсіру жұмыстарына және үлгілерді сынау орнына тасымалдауға жұмсалатын шығындарды, яғни S5 көрсеткішін анықтау қажет. Ол үшін
экранда көрсетілген 6 пунктың формуласын қолдану керек. Бұл формулада Т5 5-ші жұмыс тобына сәйкес жалпы еңбек сыйымдылықтың мәнін білдіреді, ал СТ5 5-ші жұмыс тобына сәйкес бір адам күннің құндық бағасын білдіреді. Бұл параметрлердің мәндерін әдеттегідей бастапқы деректері бар кестеден таңдап алынады. Ол үшін кестеден 5-ші жұмыс тобын және де оған тиісті жұмыс түрлерін таңдау қажет. Әр жұмыстың түрлеріне сәйкес бұл кестенің 3-ші бағанында олардың еңбек сыйымдылықтарының мәндері берілген. Осы еңбек сыйымдылықтарының мәндері аралық интервал түрінде берілгендіктен, әр жұмыс түріне оған тиісті еңбек сыйымдылықтарының мәндерін таңдап алу қажет. Содан кейін таңдап алынған мәндерді бір-біріне қосу арқылы 5-ші жұмыс тобы үшін жалпы еңбек сыйымдылықтың мәнін анықтауға болады. Және де бір адам күннің құндық бағасын анықтау үшін 5-ші топқа сәйкес кестедегі 4-ші бағандағы берілген мәнді таңдап алу қажет. Барлық анықталынған мәндерді практикалық жұмыстың орындалу әдістемесінің 6-ші пунктінің формуласына қоя отырып, нәтижесінде орауға, сақтауға, кәдеге жаратуға, тиеу түсіру жұмыстарына және үлгілерді сынау орнына тасымалдауға жұмсалатын шығындарды, яғни S5 көрсеткішін есептеп алуға болады. Барлық аталып өткен S көрсеткіштері анықталынғаннан кейін есептеу нәтижесі бойынша алынған S көрсеткіштерін экранда көрсетілген бірінші формулаға қоя отырып, нәтижесінде өтінім берушінің сертификаттауға жұмсайтын жиынтық шығындардың мәнін анықтауға болады. Сонымен сіздер осы практикалық жұмыстың орындалу әдістемесімен таныс болдыңыздар. Соның нәтижесінде сіздер сертификаттауға жұмсалатын жалпы шығындарды қалай анықтау керек екендігімен таныс болдыңыздар, және де аталып өткен көрсеткіштердің есептеу тәсілімен таныс болып, есептеу тәсілін үйренген болатынсыздар. Осымен біз көліктегі лицензиялау және сертификаттау пәні бойынша практикалық жұмысымыздың бейне шолуын аяқтаймыз. Қазір сіздер әдістемеге сәйкес осы практикалық жұмысты орындауға кіріссеңіздер болады. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.